Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Бүгін Наполеон тортын дайындайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен електен ұнымызды өткізіп аламыз. Салқын сары майымызды ұнымызға салып, үккіштен өткіземіз. Салқын суымызға жұмыртқаның сары уызын саламыз. Осындай яблочный уксустан құямыз. Жақсылап араластырамыз. Осы дайын болған массамызды ұнымызға құямыз. Қамырымызды көп илемейміз, бір-біріне біріксе болғаны. Дайын болған қамырымызды салфанға пакетке салып, жарты сағатқа холодильникке саламыз. Қамырымызды бірнеше бөліктерге бөлеміз. Осылай дөңгелек пішінге салып, тағы да жарты сағат холодильникке қалдырамыз. Пергамент қағазымызға ұнымызды себеміз, қамырымызды жұқалап жаямыз. Жайылып дайындалған қамырымызды осылай кез келген пішінмен кесіп аламыз. Шанышқының көмегімен тесеміз және 180 градуста 10-15 минут пісіреміз. Осылай қызарғанша пісіріп аламыз. Корждарымыз бәрі дайын болды. Енді кремімізді дайындаймыз. Ол үшін сары майға сгущенкамызды құйып, екеуін жақсылап біріккенше миксерлейміз. Енді тортымызды жинаймыз. Наполеон тортына көп крем қажет етпейді. Сол себепті жұқалау қылып жағамыз. Жаңағы шетінде қалған кесілген корждармен үстіне жанына сеуіп шығамыз. Ең соңында үстіне жақсылап басамыз. Холодильникке 1-2 сағатқа қоямыз. Сонымен тортымыз дайын. Барлықтарыңызға ас болсын. Міндетті түрде жасап көріңіздер.